Батыр деген алып денелі жауырыны қақпақтай, қабағы түксиген қолына бес қаруын асынған жауынгер не сарбаз ғана емес. Чехияның белгілі журналист жазушысы Юлиус Фучик, батыр деген ол адамзаттың мүддесі үшін кез келген сын сағатында қолынан келген барлық мүмкіндікті істей алатын адам деген екен. Расымен де басына қауіп қатер төніп тұрса да өзгенің өмірі үшін тек батыр да батыл адамдар ғана күресе алады. Ал бүгінгі батырларымыз кім? Олай болса осы болмыс хабарын біз бүгінгі құтқарушылар күніне арнаймыз. Ассаламу алейкум, қадірменді ағайын, эфирде болмыс ток шоуы. Алдымен осы мехнатты қызмет иелері туралы шағын бейне материалымызды көріп Түк боранда, аптап ыстықта, алапат тасқында, жойқын көшкінде олар үшін еш кедергі емес. Тілсіз жау саналатын қып-қызыл от пен судың да бел ортасында солар жүреді. Бірақ әркез қауіп пен қатер бар. Сондықтан бұл мамандыққа жүрегінің түгі бар адамдар ғана келеді. Тосыннан болған қауіптен адамды аман алып шығу үшін білектің ғана емес, жүректің де мықтылығы керек. Қысқасы, бұл сала кездейсоқ келіп істейтін жұмыс емес. Жалпы Алматы облысында мыңнан аса құтқарушы бар. Бел қызметтерінің құрылғанына туп-тура 25 жыл толды. 1995 жылдың 19 қазанында құрылған мекеме бүгінде өрт сөндіру, апаттық және шұғыл құтқару қызметтері бар үлкен құрылымға айналған. Жылдың 4 мезгілінде күн түн демей ел игілігі үшін қызмет істеп келеді. Осы жылдар ішінде халықтың есінде қалған талай төтенше жағдай болды. Басым бөлігі жер сілкінісі, су басу, қар көшкіні сынды айтып келмейтін апаттар. Оған қоса өндірістік, тұрмыстық өрттерде жиі тіркеледі. Арыға бармай-ақ соңғы 9 айда алсақ, облыс аумағында 800-ге жуық осындай жағдай болған. Құтқарушылар 140-қа жуық адамды аман алып қалып, 300-ге жуығын қауіпті аймақтан шығарған. Бәрекелді. Ал енді осындай мемлекеттік маңызы бар қызметті құру туралы ең бірінші жарлық 1995 жылы 19 қазанда шыққаны бәрімізге белгілі. Ендеше алдымен осы өздеріңізді биылғы мынау айтулы дата 25 жылдық мерейтойларыңызбен құттықтап қоюға рұқсат етіңіздер. Құтқару қызметінің ең алғашқы жылдары қалай құрылғаны, оның қалай қалыптасқаны, неден басталғаны туралы әлбетте біз осы салада сол о бастан қызмет етіп келе жатқан маманнан сұрағанды жөн көріп отырмыз. Бүгінгі студиямыздың қонағы Нұргелді Байғонысұлы. Нұреке, бізге расымен де мынау қарапайым халыққа мынау сіздердің күнделікті жұмыс қызмет деп қабылдап жүрген мамандықтарыңыз ол әлбетте ерлікпен пара-пар күнделікті. Ал енді осы 25 жылдың ішінде бұл қалай қалыптасты? Неден басталып еді? Өзіңіз қай жылы келдіңіз осы қызметке? Сол туралы бір кішкене тарихына тоқтала кетсеңіз. Рахмет. Енді мен өзім 1988 жылы әскерден кейін орналастым. Ол кезде жаңағы өртке қарсы қызметі болған. Ол 95 жылдан бері әрбір құтқарушы, әрбір өрт сөндіруші осы мейрамды өте күтеді. Осы мейрамда жаңағы біздің қызметкерлеріміз, өрт сөндірушілеріміз арнайы істеген жұмыстар үшін жаңағы медальдарға, құрметті грамоталарға ие болып отыр, одан да басқа. Енді айтамыз ғой, мына өрт сөндірушілер күнде жаңа айтты ғой 24 тәулікте дайын, әрқашан дайын. Сол себептен 95 жылы осы мейрамға қол қойылғалы бері, одан кейін 97 жылы жаңағы өзімді агентство басталды.
Одан 2000 жылдары төтен жағдай министрлігі болды. Енді Құдай қалап, Құдай биыл Құдай бірінші президентіміздің жаңағы жолдауында 42-те төтен жағдай министрі қайта оралды. Осы құтқару қызметі басталғалы басығасында жүрсіз қызметтің, бір құрсыншы осы күнделікті өмірімді бір қауіп-қатерге тіге бермей басымды соған қояйыншы осын бол жетер деген бір күндер болды ма өзіңізде? Енді әрбір өртке барғанда ондай жас кезде ойлар болды. Енді одан кейін енді естіп біліп жатамыз ғой. Мысалға кез келген бір жерде қандай да бір апат болатын болса, міндетті түрде соның басы қасында өздеріңіз жүресіздер. Тіпті өміріне қауіп төнбеген күннің өзінде дене жарақатын алады. Тіпті бір андай мүгедектікке дейін аппаратына белгілі ондай қауіп-қатердің, иә, сондай кезде түңіліп содан баз кешіп тастап кеткілеріңіз келмей ме? Әрбір жаңа айтып кеттім ғой, өрттен кейін ондай ойлар кей кезінде болатын. Өртті өшіріп жаңағы адамдарды құтқарғаннан кейін, сол кісілердің алғысларын естігеннен кейін ары қарай өмір осы қызметте жұмысты жалғастырғанды талап етесің. Өрт апат туралы жиі айтып жатырсыз. Ал біздің білуімізше жаңа сюжеттен айтып жатыр, осы құтқару қызметіне бірнеше құтқару құрылымы біріктірілген дейді. Сіздерді қандай жағдайда осы апат орындарына шақырады? Өртке адамдар жоғалған кезде судан құтқару жұмыстарын атқару, қыстық кезінде жаңа қар басып қалған кезде сол енді жаңа құтқару қызметін 95 жылы бізге қосқалы бері өртке қарсы қызметін бірге сондай үлкен жұмыстары. Қазіргі әрбір адамды жаңағы суға батып кетсе, өрттен адасып кеткен адамдарды осындай үлкен жұмыстар атқарып жатыр. Біздің облысымызда жалпы осы құрылымның құрамындағы қызметкерлері болсын, техникасы болсын, өзге де жаңағы құтқару қызметіне қажетті кез келген жағдай жеткілікті ме? Қазіргі осы дамыған заманда жаңағы аппарат бар, іздеу аппараты бар. Адам жоғалып кетсе қалай тауып алатын. Қазіргі заман талабына бәрі сайма сай тұр. Алматы облысының төтенше жағдай департаменті. Нұреке, сіз өз осы қызметте болған жылдарыңызға, жалпы мына құтқару қызметінде еңбек еткеніңізге ризасыз ба? Өте ризамын. Енді бұны және де өзімнің артында өсіп кеткен бала шағама, туған туысқаныма мақтаныш етіп айтамын. Бәрекелді, рахмет, рахмет. Енді дәл қазір біз экранға назар аударайық. Енді мынадай бір алғыс хат жолдаған екен. Бұл кәдімгі қарапайым халықтың осы өздеріңіздің әріптестеріңіз жолдаған хаты. Енді бұл елдің алғысы екен қойылған қолдардан көріп отырмыз. Хаттан түсінуімізше өрт болған сияқты, бұл оқиға Қапшағай қаласында болған. Енді осы алғыс кімге жарияланған екен? Сол батырларымызды біз студияға шақырып алсақ. Жігіттер, қош келдіңіздер хабарымызға. Ассалаумалейкум. Ал мерекелеріңізбен. Ассалаумалейкум. Ассалаумалейкум. Келіңіздер, сөйлетіңіздер. Мінекей, қазір ғана экраннан сіздердің ерліктеріңіз туралы жазған хатты оқып, шынымен бір ризашылығымызды білдіріп отырмыз бәріміз. Жаңа мынандай хат келді деп отырмын ғой. Соның арасында болған осы хатты жөнелткен тұрғындардың бірі бүгін студиямызға келіп отыр. Райхан Әлиқызы деген кісі. Қош келдіңіз хабарымызға. Енді мына үш жігіт бізден көрі сізге таныс қой. Иә, жаңағы хат емес, дәл сол бастарыңызға бұл қауіп төнген кезде жандарыңыздан табылған осындай құтқару қызметінің азаматтары. Қалай болып еді? Сол Қапшағай қаласында, Кичмик районында, көп қабатты үйде, неде, бір пәтерде сол пожар болды да, өрттен түтін басып, қап-қара, түк көрінбейді. Жерденде тұрғандарын, сол подъезде тұратын тұрғандарын бәрінде үрей қорқыныш болды деп ойлаймын, енді өзімде де сондай жағдай болғаннан кейін. Ол қай кезде болған жағдай? Күндіз, түнде? Таңға жуық деп. Таңға жуық болды? Таңға жуық, сағат 5-тен кейін ба, сондай. 6-шы октябрь күні таңға жоқ болған жағдай. Себебі оның үстіне ол кезде адамдардың бәрі ұйықтап жатады ғой. Шырт ұйқыда жатқан кезде. Соны адамдарды уақытында эвакуация жасап, бұл кісілер
пожарды ончама сондай ары карай өршіп өрт деген лаулап кетпеуін қалып кетпеуін уақытсында дер кезінде тоқтатып елдерді аман сақтап шыққандай өлім ондай болған жоқ. Әйтеуір дін аман елдің бәрі. Дін аман бәрі аман есен шықты. Енді сол сарбаздардың енді жаңағы 5-ші бөлімнің сарбаздарға елдерді құтқарғанмын да отырмын жігіттер алғысымды айтқым келеді. Әрқашан досындар айбарлы, батыл болыңдар, табысты болыңдар. Рахмет сізге. Жалғыз бұл кісі ғана емес, біз жалпы ел болып, халық болып, жалпы халықтың атынан осы телевидение арқылы сіздерге осында отырған құтқарушылар қызметіне тағы да біз өзіміздің алғысымызды білдіріп жіберсек. Рахмет сіздерге. Жай ғана бір оқиға, сол жігіттер келіп дер кезінде барлық өзіне тиісті міндетті шаруаларын атқармаса, ол ары қарай асқынып ақыр аяғы бір қайғылы жағдаймен де аяқталуы әбден мүмкін еді. Мынау қызылалаңда түскен суреттерім бе? Бұл сурет негізінде мен 2014 жылы оқу бітіріп, ұлттық бірыңғай тестін тапсырып, оқуға түскен болатынмын. Мәскеу қаласында академия ба? Енді МЧС-тікі. Өзі Россияда осында екеуі ғана. Соның біреуісінен түскем 2014 жылы, 2019 жылы бітіріп, сол Красный Кремльде болған Упсной-дан сурет. Ана қолындағы дипломыңа қарасақ бір қызыл түсті сияқты ғой. Сол 2019 жылы қызыл дипломын аяқтап шықтым. Әй, бәрекелді. Ал. Нұржан, жалпы қалай? Сіз енді Мәскеуде оқығанда осындай оқу жаттығулар болған шығар, өрт сөндіру, басқа да түрлі қауіптерді жаттығу жасадыңдар. Ал шынайы өмірде қалай болады екен? Шынайы өмірде екеуінің арасында айырмашылық бар ма? Жаттығу мен жаңа мысалға кеше ғана өздеріңіз осы өртке барып сол шын апатпен күрескен кездегі оқу жаттығу кезінде ол кезде басында план болады жасалған. Иә, білесің. Білесің қалай болатын ситуацияны. Ал өрт жағдай болған кезде или басқа да жағдай болған кезде ол кезде білмейсің де. Ол жерде біздің ең бірінші мақсатымыз адамды құтқарып алу. Біздің ең бірінші отты өшіру емес, біздің принципі бар, өзіміздің төрт принцип бар. Ең бірінші адам өмірін құтқару, одан кейін барып болып жатқан жағдайды өшіру. Өрт болса өртті өшіріп, или басқа да бірінші кезекте адамның өмірі. Аха. Бұл бізде төрт принцип бар. Бірінші сол. Сол принцип бойынша орындаймыз. Адам құтқару, одан кейін егер де мысалы көрші бөлмелерге қауіп болатын болса, ары қарай өшіп кетпеу үшін де соны қорғаймыз. Сол бізде осы не бойынша, өрт бойынша біз келіп жеттік. Ең бірінші адам құтқару болды. Бұл шамамен сол таңға жуық болды. Адамдардың бәрі ұйқы кезінде болды. Адамдарды бәрін алып шықтық. Одан кейін барып біз өрттің ошағын тауып, өртті өшірдік. Солай болды. Сөйтіп әйтеуір барлығы жақсылықпен аяқталды. Мынадай мәселе ғой. Жаңа мысалға хабарды бастаған кезде біз айттық. Бауыржан Момышұлы атамыз да айтқан екен ғой. Ол кез келген адам қорқады. Бірақ сол бойдағы қорқыныш сезімді жеңген адам ғана батыр бола алады деп. Сіздер осындай апатқа барған кезде жүрексінесіздер ме? Негізі оқу бітіріп бергеннен кейін онда білмейміз ғой не жанып жатқанын, хабарлама түскеннен кейін. Басында қорқыныш болған, ең басында 1-2 ай. Уже күнде шығыста болғаннан кейін үйреніп кетеді екен адам. Уже ең басты мақсат адам құтқару болады. Оқу бітіріп келгеніңе біраз жыл болыпты. Қызметте жүргеніңе де сонша уақыт. Енді байқап отырып, мына кеудеңде бір екі марапат тұр. Не ол? Орден ба, медаль ма? Қай кезде алып үлгеріп жүрсің? Не үшін? Мынаны екі медальдің біріншісі осы оқу бітіріп келген кезде берген. Осы біз Қазақстан атынан көк медальді. Ал мынау екінші медальді бізде 5-ші курста неде осы Москва қаласында республикалық өрт тактикалық не жұмыстар болады. Сол кезде бізде ол жерде Белоруссия бар, Қазақстан бар, барлық осы ТМД мемлекеттерінен келіп жиналады. Сол кезде ерекше көрсеткен курсанттарға осы 5-ші өрт кезінде марапатталған болатын. Рахмет, бәрекелді. Біздің осы еліміздің атын шығарып жүрген осындай азаматтарға көп рахмет. Мынау қазақта айтады ғой, жаман айтпай жақсы жоқ. Құтқару қызметінде жүргеннен кейін бәрібір күнделікті осындай бір жағдайлар болып тұрады. Менің айтайын дегенім, жаңағы оқу жаттығуда оқыған кезде алған іліміңді, бүкіл тәжірибеңді осы адам өмірін құтқаруға қашанды толықпай пайдаланып жүрші. Нұреке, рахмет. Бір енді мәселе.
Biz әлгі кейінгі үлкен буын, әдетте соңғы буынға өмір көңіліміз толмай жүреді ғой. Ой, қазіргі жастар дейміз дағы сынға алып жатамыз. Бірақ қарап тұрсақ, мынадай осындай бір қиын мамандықты таңдап келген жастарға кейде риза боласың. Оның үстіне бұл Нұржан, өзің енді сен Талдықорғанда оқыпсың ғой, біздің білуімізше. Талдықорғанда 2014 жылы мектеп бітірдің. Былайша айтқанда қаланың баласысың, е? Неге осындай бір қиын да бір соншалықты қауіпті мамандықты таңдадың? Неге? Не себеп болды оған? Оқуға түспей барып, ол теледидардан көрдім жұмыстарын. Өзіме ұнағандықтан, онда адамдар құтқарады, неше түрлі жағдайлар болады. Өзіме ұнады жұмыс. Білдің ғой енді, бірақ бұның соншалықты қауіпті мамандық екен, ол кез келген уақытта. Басында үйдегілер қарсы болған, ағырындап көніп. Жаңа суретіңде жаныңда тұрған анаң ғой дейме, қызыл алаңдағы. Оқысы түріне қарасақ риза болып тұр, баласының осындай мамандықты тәмәмдеп, қолына дипломын алып, енді осындай қызметте жұмыс істейді деген бір ой тұр ғой. Сен жаң қарсы болды деп отырсың. Анаңда қарсы болды. Болған соң қорықты басына жіберге. Алыс қалаға, Мәскеуге. Өз аяқ астынан болып қалса, Алланың қалауымен болды ғой бәрі. Дұрыс. Басында қарсы болған. Нұржан, жұмысыңа, қызметіңе, жалпы мынау алға қойған арман мақсатыңа бәріміз осында отырған тілекшіміз. Жаңа айттым ғой, осындай жүрегі де көңілі де мына түр десе түр, тұлға десе тұлға, осындай азаматтарымыз қашанда аман болсын. Мынау осындай азаматтарымыз барында мемлекетіміздің, еліміздің болашағы бар деп біз сеніммен айта аламыз. Рахмет сізге. Енді біз бір шағын сюжетке назар аударайық, сосын барып әңгімемізді жалғастырамыз. Дабыл тәуліктің қай сағатында соғылса да Нұрлан Тілеубаев жылдам жиналып өрт сөндіру бөлімге отырады. Осылайша ары кетсе 5-10 минуттың ішінде көмек күткен жанға жетуге тырысады. Бұл оның 25 жылдан бері абыроймен атқарып келе жатқан жұмысы. Сондықтан күн болсын түн болсын әр секундтың шешуші екенін біледі. Талай шақыртуларға барып қаншама адамды қызыл оттың ішінен аман алып шықты. Ол бұл мамандықтың оңай емес екенін әу бастан ақ біліп, қиындығына қарамастан соны таңдады. Оған бала кезіндегі бір оқиға себеп болған екен. Бірден сұрайықшы, жаңа материалда осы өрт сөндіру қызметіне келуіне бір оқиға себеп болды дейді. Ол не оқиға? Бала кезімізде енді бір үй жанып соны өшіргенін көргенбіз. Өрт сөндірушілердің келіп. Солардың іс-қимылына, несіне, жұмысына қарап қызығушылық болды. Әдетте бұндай қауіпті мамандықты таңдау үшін адамға бір шынымен де ішкі жан дүниесінде бір соған жетелейтін бір себеп болу керек қой. Сіз сол жаңа тек қана бір көріністен барып шешім қабылдадыңыз ба? Біреулер айтып жатады, маған мысалға бұл өзім болмысыма, табиғатыма келеді. Мен сондай бір қауіп қатерлі жерлерде жүргеннен содан бір қалай дейді, қазіргі тілмен айтқанда бір адреналин алғанды жақсы көрем деп жатады ғой, бірақ бұл енді сіздердің күнделікті қызмет болғаннан кейін ол күнделікті адреналин алып беру мақсат емес шығар. Енді қалай айтсақ екен, енді ол да себеп бар шығар. Енді былай, енді адамның өмірі ғой ең маңызды, соны құтқару да сол да себеп болды ма, енді соны қаладық енді өзіміз осы қызметте еңбек етсек деп. Ал енді осы қызмет барысында әттеген ай деп бір өкінген кездеріңіз болды ма? Қап шіркін ай, бір ертерек келгенімде үлгірер едік, я болмаса құтқарып қалар едік деп. Енді түрлі жағдайлар болады ғой, 25 жыл деп отырмыз қазір. Дұрыс айтасыз, ондай жағдайлар да болып тұрады. Мысалға адамдардың өздерінің әгі іс қимылына байланысты ғой, кей кезде өзіміз өшіріп аламыз деген сияқты өздері әрекет етіп сонымен уақытты өткізіп алады, жай шақырып қалады мысалға.
Сол кездерде биз кеп аткан кезде бүткүл үйдө, үйдүн иши сырты бәрі отка жауланып атат. Кейгедерде болот да ичинде адам калып калган. Ондай кездерде болду. Аны келген кезде айгайлап, ойбай ичинде адам бар деп атат. Сол биздин максат биринчи эң кымбат дүйнөдө адамдын өмүрү го. Сонда энди тырсамыз энди бир. Мынакай караңызчы, мисалга ул студияда отуруп биз аны сөзбен айткан оп-оңой да, бирок ана ыстыгы 10 метрден жол атпайтын өрткө жакындаган кезде адамдын энди өзүнүн де бир ішкі рефлекс инстинкт бар ғой, өзінің өмірін сақтау туралы, иә. Адамның өзінің болмысы табиғаты сондай дейді. Бірінші өз өміріңді ойлайсың дейді. Сіздер енді осы кәсіби маман болған кезде соны жеңетін бір әдіс тәсілдер үйрете ме? Енді дұрыс айтасыз, сондай жағдайлар болып тұрады. Адам баласы болғаннан кейін енді қорқыныш болады ғой, бой адамда енді. Қорқпайтын адам жоқ шығар енді бұл неде. Енді ол қорқынышты жеңе білу керек. Өрттің ішіне де кіріп адам алып шыққан кезімізде болды. Ондай жағдайлар көп кездеседі біздің салада. Адам мысалға құтқарып алып шыққаннан кейін ана туған туысының несіне қарап өзің көңілің тоқ болады. Біз риза боласың, бір адамның өмірін алып қалдың деп. Менің ойымша сіздердің жұмыстағы ең бір сол осы жұмыстағы адамның көңілі бір ең бір биік дәрежесіне жететін сәті сол шығар. Жаңағы біреудің туысын жақынын алып шыққан кездегі ана құтқарылған адамның туыстарының көзіндегі сізге деген алғысы ол сол халықтың адамдардың ризашылығы шығар, иә? Дұрыс айтасыз, адамдардың алғысы мен ризашылығы. Сіз өзі отбасылысыз, балашағаңыз бар ғой, иә? Иә, балашағам бар. Екі ұл бір қызым бар. Ұлдарыңыз сіздің ізіңізге түсіп, жаңағы әдетте әкесінің жолын қуады ғой ұрпағы. Олар да осы салаға келген жоқ па? Жоқ, келген жоқ. Енді кіші ұлым енді әке осы сіз сияқты сол неде істесем ба деген ойы бар. Ол мектепте оқиды әлі? Жоқ, биыл бітірді. Бітірді. Сіз қалай қарайсыз оған? Енді өз қалап тұрса мен жоқ деп айтпаймын ғой. Бәрекелді. Енді Нұрекең жанында Ұлжан Амангелді қызы деген жұбай отыр. Шаңырақ құрғандарыңызға да 25 жыл болды да, осы қызметке кіргеннен бері шаңырақ көтеріп, Ұлжанды қасыңызға ертіп алып, осындай ғұмыр кешіп жатыр екесіздер. Ұлжан, сіз енді отағасының осындай жұмыс таңдауына сіз келісіміңізді бердіңіз ба, жоқ әлде үйленгенге дейін бұл кісі сол жерде істеп жүрмеді? Саламатсыздар ма? Жоқ, мен ешқашан қарсылық білдірген емеспін. Енді Нұрлан өзінің жұмысы жайлы үйде ешқашан да маған айтқан емес, жаңағы қауіп қатер болып жатса да енді бізді алаңдамасын дейтін шығар. 25 жылдың ішінде тегі бірде бір рет алаңдамадыңыз ба? Жұбайыңыз осындай қызметке кетіп баратқан кезде қойшы деп бір күндері осында енді жасың келді, бала өсіп келе жатыр, қалай болғанда да әйтеуір бұл қауіпті мамандық, осыны қоя қойсаң деп бір кеңескен кездеріңіз болмады ма? Жоқ, енді өзім іштей білемін, жаңағы дабылмен шақырады ғой аяқ астынан, мысалы жоспарға ештеңе қарамайды ғой, кетіп жатқан кезде қайта көмектесіп сол тезірек шығып кетуіне себепкермін. Және Алладан тілеп отырамын аман есен отбасына оралуын. Қорқынышта бар әрине, онсыз болмайды. Сіз үшін Нұрекен қаһарман ғой? Иә, әрине, қаһарман батыр мен үшін. Бәрекелді. Сіз үшін ғана емес, бүкіл халық үшін осындай Нұрекен сияқты құтқару қызметінде жүрген азаматтарымыз барлығымызға қаһарман бұл кісілер. Өкінішке қарай осындай оқыс оқиғалардың соңы Нұрекеннің жаңағы Нұржанның айтып отырғандай бір соңы жақсы бір құтқарумен адамдарының дін аман қалуымен аяқталмайды. Иә, ондай мысалға түрлі біреудің өмірі үшін күресіп өздерінің жанын пида етіп жатқан азаматтарымыз бар. Иә, оны барлығымыз білеміз, естіп жүреміз. Солардың бірі өздеріңіз білесіздер, Олжас Құлжабеков деген бауырымыз. Алдымен
сол батырымыз жайлы шағын сюжет көрелік. Бейбіт күннің батырын жетісулықтар ешқашан ұмытпайды. Бұл 12 жыл бұрын болған оқиға еді. Жаз айында қапшағайға демалушылар көп барады. Суға түсіп, көңіл көтереді, балық аулайды. Ал қаперсіз демалыс қауіпті естен шығарады. Сондай күндердің бірінде тосыннан көтерілген толқын көл жағасында шомылып жүрген екі бүлдіршінді тереңге тарта жөнелген. Жұрт шу ете қалғанда Олжас Серікұлы көптің ішінен суырылып шығып суға қойып кетеді. Асау толқынға қарсы жүзеді. Суға тұншығып батып бара жатқан балаларды аман алып қалғанымен өзі ажал құшады. Батырылдың бұл ерлігі көптің аузында, елдің жадында. Қазір Олжастай оғланның атында облыс орталығында көше бар. Жуырда ғана көп қабатты үйлердің бірінің қабырғасына мұралы да салынды. Бір ғана сәт ерлік пен жаңағы өмір мен өлімнің арасы, ерлік пен қорқыныштың арасы, бірақ соған қарамастан өзінің өмірін қиып, біреудің өмірін сақтап қалған батырымыз Олжас. Ол кезде сол құтқарылған бала 6 сыныпта оқитын. Қазір ол Әлібек деген азамат 22 жаста екен. Біз енді ол жігітпен тілдесіп, хабарласып, осы жерге әңгімелесейік деп шақырған едік. Анасына да хабарластық, бірақ бір белгілі себептермен олар хабарымызға келе алмады. Оқасы жоқ, біздің студиямызда есесіне сол Олжас батырымыздың әкесі Серік Құлжабеков келіп отыр. Бір осындай батырдың әкесіне алғысымызды білдіріп қойсақ. Олжас биыл нешеге келер еді тірі болса? Биыл тірі болса 32-ге келетін еді. 32-ге келетін еді, иә? 20 жасында осындай жағдай болып дүниеден кетті. Енді 12 жыл өтті. Тірі болғанда қазір 32-ге келетін еді. Мынау жаңа экраннан көрдіңіздер ғой, Олжастың мұралын жаңа үйдің мынау қабырғасына салу осындағы біздің рухани жаңғыру орталығының бастамасы арқасында салынды. Сол Елдос бауырымыз да бүгін келіп отыр хабарымызға. Бұндай күнделікті бір ерлік жасап жатқан, сондай ерекше бір мемлекетіне, еліне пайдалы іс істеп жатқан азаматтар көп қой. Бірақ сіздер неге Олжасты таңдадыңыздар осы мұралға? Енді Олжас Құлжабековтің өмірі, оның 20 жастағы жасындай жарқ етіп, өзгенің өмірі үшін өз өмірін қатерге тігіп, екі бүлдіршінді аман есен алып шыққаны, бұл барлығымызға өнеге. Артында өз із қалдырмаса да, ұрпағы жоқ болса да, 20 жасында осында ерлікке барды. Студент әлі, болып толмаған дипломы да жоқ адамның осындай қадамға барғаны кез келген жүректі тебірентеді, тіпті жүрегіңді ауыртатын жағдай. Сол Олжастың суретінің мұралы болып қаламызда тұрғаны кейінгі өсіп келатқан өскелеңдерге сабақ болуы керек. Адам баласының өмірі қашанда қымбат. Адамға адам көмектесетін күн, мейірім қайырымды болу үшін осы Олжас Құлжабековтің есімін мәңгі облысымызда тұратындай болу үшін осы мұралын әдейі жастар басқармасына қарасты салып қойып отырмыз. Жастар басқармасына өңір-өңірден келген жастар мына мұралда тұрған кім екен, бұл неге тұр деген сұрақ туу заңдылық. Сол сұрақтың жауабына Олжастың 20 жастағы ерлігі, жанын қиған өмірі, тағдыры себеп болады. Енді біз рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұлы даланың есімдері деп Абайдың, Әл-Фарабидің ұлы тұлғаларды қойып жатырмыз. Ол істеледі. Бірақ бүгінгі күннің де қаһармандарын тосын жағдайда күтпеген кезеңде алға шыққан осындай батырларды елеп ескеру парыз, міндет. Сондықтан Олжастың есімі, оның ерлігі туған халқымен жасай беру керек. Рахмет. Біз енді Олжастың әкесі Серік ағамыз жаңа
әңгіме басында біраз бір сұрақ қойып мен жасын сұрадым дағы бірден неге Елдос көтіп кеттім. Қазір бұл кісіге де оңай емес, қобалжып отыр. Айдың күннің аманында ұлынан айырылып қалып, осындай көңілі жарым болып жүрген адам. Кішкене бойын үйретіп, мынау сюжеттен кейін өзіне келсін деп кішкене уақыт беріп отырмыз. Ал енді ары қарай жалғастырсақ. Олжас ол кезде студент пе еді? Мектепті бітіргесін кейін Олжас бір жыл Америкада оқып келді, языковой программа бойынша. 9 август күні Қапшағайға демалуға барады достарымен. Сол кезде жаңағы балалар толқын өзі Қапшағайда кейде былай берегі дейді. Кейде ат берегі дейді. Сол күні қатырас... Ары бер толқып тұрады ғой. Біресе жағаға ұрады, біресе артқа кетеді дегендей. Сол күнгі толқындар артқа ұрыпты. Сон жаңағы балалар неге алып кетіп бара жатқан ғой. Сон айқайды естіп нетіп, мен ұмылым жанда бір досы бар, бірге екеуі суға барып қойып кеткен. Балаларды алып шығып нелерге сужды служба спасения өздерін жаңағы зона отықтың. Солар жаңағы катамаранмен былай қарта барады, енді 50-60 шақтай жерге алып кеткен. Енді толқынға қарсы жүзудің өзі өте қиын. Бала арқасына жаңа мойнынан қысып, жаңа Әлібек деген 6-шы класс оқушысы. Енді өздеріңіз мына құтқарушы саласында істейтін азаматтар біледі ғой. Елдің басына жаңа үрей туған кезде олар өз жанын ойлайды. Сондықтан да жаңа ғана құтқарып бара жатқан адам ойлаған орнына жаңағы мойнынан қысып, сол жаңағына бала айтады ғой. Сонымен әйтеуір құтқарушыларға беріп үлгерген, олар баланы алып неткенше толқын судың астына алып кетіп, сон где-то бір 45 минуттан кейін Олжастың денесін тапты. Мен алдыдан жаңағы маған телефонмен звондап айтқан кезде бір нем денесін тапса екен деп неттім. Потому что енді қанша жағдайлар бар, айлап жылдап жоқ болып кететін адамдар. Сон денесін тауып осылай деді. Өзі жүзі білетін бе еді Олжас? Жақсы жүзетін. Жақсы айтуым керек енді. Енді ол жаңағындай жағдайда ол қанша жерден адамның бәрібір күші шексіз емес қой. Ол да сарқылады. Оның үстіне ана бала қылқындырып демін алған шығар, кім біледі енді. Олжас бауырымыздың жатқан жері жайлы болсын енді аға. Ол қалай болмаған жағдайда да осы кейін ұрпаққа, жастарға, мына жаңа айтып отырған Елдос бауырымыз айтып отырған оқушыларға барлығына үлгі боларлық ер азамат. Біз енді әдетте құтқарушыларды жаңағы сюжеттерден көріп отырмыз, тек мына жерде жүріп құтқарады деп ойлаймыз. Мінекей сіз өзіңіз айтып отырсыз, ол суда да бар. Ондай құтқарушылар бізде әуеде де жүреді. Міне бүгін біз хабарымызға осындай бір ұшқыш құтқарушы жігіттер шақырып бір емен жарқын әңгімелесейік деп едік. Тіпті сөйтсек бұл кісілерді осындай мереке күндерінде де қарамайды екен. Дәл қазір бұл кісілер асығып отыр, ұшуымыз керек, кесте бойынша кетуіміз керек деп. Енді олай болса жігіттерге рұқсатымызды берейік. Өйткені жаңа ғана режиссерлер хабарлап жатыр, уже күте алмаймыз. Сондықтан сіздерге рұқсат, бірақ қалай дегенде де осы құтқарушылар күнімен, мерекемен сіздерді шын жүректен құттықтаймыз. Осы елдің алғысына бөленіп жүре беріңіздер. Аман болыңыздар ең бастысы. Рахмет сіздерге. Ары қарай жалғастырсақ, Серге аға, Олжастан басқа балаңыз бар ма отбасында? Енді үш баламыз, екі қыз, Олжас кенжеміз болған. Енді Құдайға тәуба, үлкен қызым қазір Алматыда, үш немере үлкен қыздан бар, екінші қызымыз осы жерде, одан үш бала бар, немере бар. Сондан да ойлаймын, Алла тағала бір шетінен жаңағы дүниеден біреу кетіп жатса, орнына жаңағы міне бауырым айтып отыр ғой, артында ұрпақ қалмаса да өзінің жаңағы ерлігі қалды, ел есімінде қалды. Мен осы моментті нетіп отырып, осы облысымыздың жаңағы азаматтарына, өзіміздің қаламыздың азаматтарына
бәрліктеріне алғысымды білдіргім келеді ата-ана ретінде. Осылай 12 жыл өтсе де ол жастың жаңағы ерлігін жаңа айтып жатыр ғой, Талдықорған қаламыздан көшенің атын беріп жатыр. Өз оққан мектепте жаңағы естелік тақта қойылды, жаңа мұра асылып жатыр дейді. Ол да болса жаңағы ол жасымыздың ерлігін осылай ел есімінде қалсын, жас ұрпаққа өнеге болсын деп нетіп жатқанда сіздерге көп-көп рахмет. Серік аға, сізге де осындай ержүрек батыр ұлды дүниеге әкеліп тәрбиелегеніңізге көп-көп рахмет. Алғысымызды білдіреміз. Осындай қызмет болғаннан кейін, өмір болғаннан кейін барлығы сәтті аяқтала бермейді ғой. Осындай жағдайда жүріп, қызмет барысында, біздің облысымызда қызмет барысында жүріп, өмірден озған құтқарушылар жігіттер де бар. Айша Жанқожан Берлиев, ғалым Станбеков және Александр Клеменчуктер. Нұрекеннен сұрағанымыз дұрыс болар. Ол жігіттер қандай жағдайда қаза болды? Енді біз Қазақстан егемендік алғалы бері Алматы облысының үш қызметкері қызмет бабында қайтыс болған. Жаңағы Жаркенттегі Айша Жанқожан Берлиев тұрғын үй өшіру кезінде жаңағы 1000 вольттық тоқты жеке құрам өрт үйдің ішіне кіріп кеткен кезде сол тоқты шетке қоямын деп сол тоққа ұшып қаза тапты. Ол Жаркент қаласында қазір артында семьясы бар, үш баласы. Кременчук Александр дала өрт кезінде қайтыс болды. Осы қазіргі заманның батырларында қызмет бабында қайтыс болған өрт сөндірушілерге әр ауданда естелік тақталар орналастырылған. Станбеков ғалым Райымбек ауданы Кеген ауылының тұрғыны, ол кісі жаңағы нормативтік дайындық кезінде жүрегі тоқтап қалып аяқ астынан қайтыс болды. Қазір артынан екі ұлы бір қызы бар. Мына жігіт қой, иә? Осы жігіт. Енді бұл кісілерге Алматы облысы төтенше жағдай басшыларының атынан, ардагерлер атынан әрдайым көмек көрсетіп тұрады. Рахмет. Бұндай азаматтарымызды расымен де ол тек материалдық жағынан ғана емес, жалпы осындай азаматтарымызды біз халық арасында көп насихаттауымыз керек. Материалдық жағынан ғана қамтамасыз етіп емес. Отбасылар бар шығар бұл азаматтардың, иә? Бар, бар. Жаңа сіз айтып отырған ол отбасылары ешқандай назардан тыс қалған жоқ, барынша көмек беріліп жатыр. Көмек көрсетіліп жатыр. Үкіметтің тарапынан пенсия төленеді, балалары жаңағы 18-ден асқанша, есе олардың балалары ары қарай жоғарғы оқуға түскенше, түссе олардың оқуы тәмамдап болғанша үкімет тарапынан үлкен көмек көрсетіліп жатыр. Осы Айша жанның да жұбайын біз студияға шақырғанбыз, әрине ол да жол алыс болды ма жоқ әлде басқа да себептер болды ма келе алмады. Біз енді жаңа хабар басында осы бір оқиғаны ғана мысалға алып, өрт кезінде бүкіл бір үйдің тұрғындарына қол ұшын беріп, дін аман алып қалған үш батырымыз шақырған едік. Ол біз Нұржаннан бастадық, ал Нұртас пен Жандос пен сосын әңгімемізді жалғастырамыз дедік. Бірден мына сұрақты қояйықшы. Кеше ғана міне өрттің арасынан шықтыңыздар. Әлі алда қанша жыл бар? Әлі талай қиындықтар келеді, алдарыңыздан шығады. Не үшін келдіңіздер, жігіттер? Патриот болмаса бұндай мамандықты жақсы көріп істемесе, жүрегі қаламаса ондай жұмыс жасай алмайды. Себебі біздің жұмыста қиыншылықтар да бар, оған қоса бағана алдымыздағы ағаларымыз айтып отыр ғой. Қуанышы мен қиыншылығы қатар жүреді депші. Адамдардың көзіндегі, жанарындағы мейірімді көрген кезде өзіңде бір ерекше сезім болады, өзің бір марқайып сол жерде қуаныш көкірегін кернеп кетеді. Сол сияқты енді мен еш сүйе алмас едім бұл мамандықты. Мынандай қиыншылықтарыңды, мынандай қатерлеріңді қарап отырып әлгінден бері ол адамға қандай адам болу керек деймін да, өз еркімен осы мамандық таңдау үшін. Нұртас дұрыс айтады, сүйіп істеген адам ғана болмаса, бұл жұмысқа істеу өте қиын, шыдау да қиын.
Өте көпте оқиғалар, қайғылы жағдайлар да болады. Он психологиялық шыдау білу керек тоже, эмоционалды түрде шыдау білу керек. Нұрта, сен қанша жыл болды дедің істеп жүрген? 5 жыл? 5 жылдай болды істеп жүрген. 5 жылдай болды, мен де 5 жылдай болды. Сен де 5 жыл болды. Біздің мына құтқару қызметінің қазіргі осы 25 жылда жинақтаған тәжірибесі мына өзге елдегі әріптестеріңізбен салыстырғанда толықты ма? Енді 25 жыл деген бір қызмет үшін көп емес қой. Қазіргі таңда шетел мемлекеттермен салыстыратын болсақ, техникалық қамтамасыз жағынан бізде өте зор және жақсы жағынан қамтылған, қазір қалай айтсақ, жақсы деңгейде толық әрбір өзіміз істейтін бөлімшемде толықтай қамтамасыз етілген. Қандай да болсын, қысты күні болсын, судың астында авариялық құтқару жұмыстары болса, іздестіру жұмыстары болса, судың астында іздестіру жұмыстары техникамен өте жақсы қамтылған. Қазіргі таңда шет мемлекеттерден кем емес біз. Айлықтар жеткілікті ме? Жақсы. Айлықтар уақытылы деді. Айтпаймыз десеңші. Негізі бұл жерде ақша мәселесі өте маңызды емес. Ең бастысы мысалы, құтқарғаннан кейін ол адам сол жағдайда болғаннан кейін өз түсінетті. Ең басты адамның шын ниетімен, көзінде көрініп тұрады шын ниетімен рахметін, адалдығын білдіріп отқанша. Әй, бәрекелді. Бірақ бір қызығы, біз әдетте сол құтқарушы емес, қарапайым азаматтың құтқарып жатқанын көбірек айтамыз да, ал күнделікті осындай жағдаймен кездесіп тұрған құтқарушылардың ерлігін біз аса бағалай бермейтін сияқтымыз, солай ма ереке? Бұл кісілердікі шынында да ерлік. Үлкен тажалменен бетпе бет келген кезде ештеңені ойламайды. Соны ең бірінші ғана ойланатын дүние, мен осыны жаңағы жеңуім керек деген дүние. Соған қарай кіріп кетеді. Енді осындай оқиғалар көп болды. Әсіресе біздің Алматы облысында да көп. Мысалы, 2006 жылы болған оқиға бұл елінбей қалған ерлік. Сол кезде 2006 жылы мынау Қараталадан Көпірлік деген ауыл бар. Сол жерде 16 желтоқсан күні үлкен бір оқиға болады, мұз үстіне ағып кеткен төрт жігітті Манырбек, Әрбаев Манырбек деген азамат алып шығады. Ол кісінің ерлігін енді қазір қарап отырсаңыз, нағыз кино десек те болады. Ойласаң қорқынышты. Ойласаң қорқынышты. Бес жігіт балық аулауға барады, балыққа шығып кетеді, сетілерін, ауларын құрып жатқан кезде жел соғады, мұз. Как бір мультфильмдерде көрсетеді ғой, үй аумағындай мұз бөлініп кетсе үстінде бір әгі нелер кетіп бара жататын. Тура сол секілді төртеуі ағып кетеді. Мұздың үстінде? Мұздың үстінде ағып кетеді, иә. Балқаш көл, ол өзен емес мысалы. Айтып бір қырға барып, несе соғатындай. Көл, анау кесе жоқ. Алдындағы сіресіп жатқан мұз жоқ. Содан шалқып жатқан көл. Содан жаңағы біледі өзі кетіп қалған. Жағада жатқан қайық, бір қайықтай төрт тауы болады сол жерде. Балықшылардың бір ескі қайығын. Соны түсіріп, оның ескегін алса, бір ескегі сынып қалады, жалғыз ескекпен артынан қуат. Жаңа желдің несімен, бағытымен қуа береді, бір суткіден кейін қуып жетеді жаңа. Ойлаңыздаршы, бір сутка жаңа, жалғыз ескекпенен қысты күні. 24 сағат бойы қуу деген жол енді. Қуып жетіп, сол төрт... Біледі енді, ол қандай адам болу керек дейді, төрт адамды ана қайыққа отырғызып алады. Қайықтың ернеуінде су былайынан. Енді қысты күнгі су ол өте қою болады. Жаздыгүн сияқты емес, қою болады. Бір кішкентай ғана мынандай бір күрек су құйылып кетсе қайық ұнып кетеді. Енді соны тиеп алып бері қарата тағы екі сутка жүреді, қырды таппай көлдің үстінде. Ана жігіт сол екі суткадан кейін бері қарата алып шығады ненің жағасынан, көлдің жағасына. Екі суткадан кейін алып шығады да содан үшінші күн. Ол кезде біздің ауыл аналардың өлігіне дайындалып қалған ғой. Ойлаңыздаршы. Бұл оқиғаны мен де бұрын естігем. Бұл енді газет көрдік те ол жігіттерді. Бірақ әрбір естіген сайын мен жаңа таң қалысым тоқтамайды. Бір 5 шақырым жүрерсің, 10 шақырым жүрерсің. Енді теңізде ол 10 шақырымның өзі де оңай емес. Бірақ адам үмітін үзеді ғой, 24 сағат бойы қандай адам болуы мүмкін? Қараталдың қиылысынан, Лецінің қиылысына қарата сол тұстан шығады ғой. Желдің енді бағыты батыстан соғады дейді, батыстан соққанда соған қарай. Құтқарушылар нағыз қаһармандар. Түрлі тосын келетін апаттардан адам өмірін құтқарып қалу үшін білек қана емес, мейірімге толы үлкен жүрек керек. Қайырымды жандар ғана өзгенің өмірі үшін өз басын қауіп-қатерге тіге алады. Сөзсіз ерлік, көзсіз батырлық деген осы.
Batırlarımızdı bağlayık ağayın. Bolmusumuz buzulmasın. Kutkaruş azamatlar, merekeleriniz kutlu olsun. Ergeminde elim menin bibet ömer jolun salgan selim berip ol elimde el qatarlı boyun jazgan ürkin diber qalsa berin sen dep qana yer tögemen kerek bolsa özün üçün ayamastan can veremem Keldi qasır armandağan Can ömürge jır arnağan Tuğun ıstap Allah orda Bömül jortı ardaqtağan Ürken diber qasa berem Sen dep qana ter tögemem Kerek bolsa Özün üçün ayamastan can veremem Ürken diber qasa berem Sen dep qana ter tögemem Kerek bolsa özün üçün ayamastan can veremem